Қазақтың қарапайым жігіті, баласы Олжас Ханыбек деген бауырымыз ана Америкада жүріп, Майамида, Флорида қаласында сонда жүріп отырғанда үш афроамериканец соны көріп, соған тисеміз деп ана сөмкедегі сөмкесін ұрлап алып деп сондай жоспармен соған келіпті ғой. Үшеуі қолдарында пистолет. Не болған содан кейін? Ана біздің Олжас Қаныбек үшеуінің бұчтын шығарыпты ғой. Пистолеттерін алып, екеуі қашып кетті. Үшіншісін қалтырып өзіме ұрып, полицияны шақырды. Ал не дейсіз енді, ағайындар? Осындай біздің қарапайым қазақ баласы қай жерде жүрсе де, өзі мен түсінген бойынша өзі боксер, қай жерде жүрсе де бәрібір өз қазақ тілін ұмытпайды. Өз-өзіне нормально постоять етеді екен. Осындайлардан біз пример алу керекпіз, мен мойымша. Ал қалай болған осы оқиға қалай болған өзінен қазір біліп алайық, естіп алайық, құрметті ағайындар. Ассалаумағалейкум, құрметті қазақстандықтар, сіздермен бірге Сула Азмас қазақша біз бастаймыз. Шок болдыңыз. Шүйінен қалай қолың күшін жетті деп айтам ба? Қазақтар слабый емессің деші. Таңға отырш. Біля духа весе кесін дейді. Әлі. Ең басын дейді. Қорқып күттім жан. Бетіне мұлтықта қаған кезде ше. Е-май. Сұңғар ақшаң бәрі. Сотқылар, документім полым. Сұңғы дейді. Give me back, it, короче. Can I take my document in the passport and all about this? This guy, he's good. Ал міне, барлығын өзіңіз естіңіз. Енді не деймін енді? Слава богу, бәрі нормально бітті. Штыке жарақат шыққандай алған жоқ біздің ана Олжас Қаныбегіміз. Барлықтар жақсы. Енді осыдан кейін қазір тағы да кішкентай видео болады. Ана Олжас тұр, қасында бір полицейский тұр, сол полицейский орысша кішкене сөйлейді екен. Кішкене болғанда орысша түсінеді, сөйлейді. Осы оқиға туралы сол полицейскийден естіп алайық, не деп атқан. Я подбежал, автомат забрал, пистолет забрал, прибил там троих, одного совсем там зубы выбил, кровь повсюду тут. Все офигели, такого никто здесь не видел в Америке. Окей, Казахстан, да. Ал осылай, құрметті ағайындар. Өз пікіріңізді мына видеоның астына жазыңыз. Не деп ойлайсыз осы оқиға туралы? Ой, ана үш афроамериканец, бешара, конечно. Бешара. Нереально нарваться етті ғой, нереальный жігітке. Біздің қазақтың қарапайым жігітке нарваться етті ғой. Осылай. Солай, құрметті ағайындар. Ал бүгінгі бағдарлама осымен аяқталды. Сіздермен бірге болған Сула Азмас қазақша. Барлықтарыңызға сау саламат. Салам алейкум. Аривидерчи.